Сәлем достар, барлықтарыңызға. Бүгін мен даладағы қазан ошаққа шашпа палау жасаймын. Сіздерге шашпа палаудың рецептін ұсынамын. Ең алдымен пияз бен сәбізімізді ашып турап аламыз. Ошаққа шашпа палау жасайын деп жатырмын. Біздің отбасымызға 3 кесе күріш саламын. Соған мен 3 жеміс ақмай қойдым. Майымыз қызды. Қызған майға бірінші мен пиязын сабалам. Сымдай жасаймын. Пиязымызды қып, қызыға қуырып аламыз. Сонда палауымыздың суреті түсіп, қызарады. Қып-қызыл шашпа палау болады. Құдай қаласа. Piyazımız sapsarı ve kızardı. Şimdi etimizi salamız. Kızarıp kuğuruzda yetimiz. Şimdi sәбізіміз salamız.
Etimiz, kabızımız da kavurub aldık. Endi suyumuzu koyamiz. Suyumuzu muzaya koyamiz. Suyumuz kaynadı. Tuzumuzu azırak sala veremiz. Etimiz tuz algan. Etimiz ademi kaynap жатыр. Qaqpağını жауып koyamız. Endi bir жарты saat 40 minut kaynau керек. Etimiz pişu керек. Sodan keyin күрішimizni salamız. Mine etimiz bari pişti, dayım oldu. Endi күрішimizni sabalamız. Bismillahirrahmanirrahim. 3 kese күріш saldım. Bizden otbasımızga осы 3 kese күріш. Evet. Müstakillik деген күріш. Şaşpa palav болады қазір Құдай қаласа. Su күріштен сәл ғана асып тұру керек. Күрішіміздің суы тартылды. Енді ортаға жиып тоқтырамыз. Ағашқа телермен ortasını kesiyoruz. Bunu şıktırı için. Kesimden cevap koyamız. Bastırıp koyamız. 10 minut duradi. 10 minutdan keyin açıp ko'ramiz. Palovimiz pishdi. Dayım bo'ldi. Mana Bismillahirrahmanirrahim. Etimizni süzüp alamiz. Palovimiz şaşpa palov bo'ldi. Dostlar, mine şaşpa palavımız dayım oldu. Күрішіміз езілмей дана-дана болып шашпа палау болды. Осылай ошаққа жасап көріңіздер.